сәлем достар сәлем достар сіздермен әлшар ағайларыңыз ә, бүгін 21 бірінші наурыз ә, біздің республикамызда төтенше жағдай ә, күшіне еніп қойды біраз оқушылар біраз емес барлық оқушылар үйінен мені тамашалап отырғанын білемін сондықтан да бүгін бүгін емес негізі күнделікті енді нұсқаларды талдауды жылдамдатамыз бүгін мың тоқсан нұсқа қаңтар айында келген ұбт келген нұсқалар интернеттен алғанбыз олардың мың тоқсан бірі талдаймын өткен жолы мың тоқсанды талдағанмын менің арнамда жүзден көп нұсқаны талдау яғни yani жүзден көп нұсқа жүзден көп есептердің талдаулары бар ішіне кіріп арнамның ішінен видео дегенді басасыздар видеоның ішінен қалаған есептің қалай шығарылу жолын ә, білсеңіздер болады өткен жылы осы менің есеп түсіндірулерімнен қаншама оқушы грантқа түсіп кетті өте үлкен рахметтерін айтқан Ө, сіздерге де осындай сәттілікті ә, осындай бір ә, жақсы ә, жақсылықты тілеймін қтан бастадық мұнайдың әрқайсысы тоғыз тастан тұратын 555 үйіндісі бар ол үйінділерді біріктіріп сонан соң оны әрқайсысы бес тастан тұратын үйінділерге бөлді ол нәтижесінде қанша үйінді алғанын тап негізінде 555 жүз елу ға көбейтіп мен қанша тас бар екендігін біліп алайын так қазір бес жүз елу бесті көбейтемін барлығы болып төрт мың тас бар екен яғни бес жүз елу бес үйіндіде тоғыз тоғыздан тас бар енді оны бес тасқа бөлсем тоғыз жүз тоқсан үйінді шығады бізге сол бес бестен бөлген кезде қанша үйінді болатынын тап деген 999 болады түсінікті шығар есеп бұл 1090 есепте де бар Арада да былайша видеолар да бар келесі сұраққа өтеміз бөлімі елуге тең болатын қанша қысқартылмайтын дұрыс жай бөлшек бар екенін анықтаңыз бұны да негізі жеке видео етіп қойғанбыз жеке видео етіп мына жерде қазір сіздерге шығады осының үстіне басып видеоны таңң таңдасаңыздар тек қана осы есепті қалай шығару керектігін ә, көрсеткен болатынбыз жауабы 20 болады 20. қалай шықты ол елумен қысқармайтын елуге дейінгі жай бөлшектерді жинаймыз бір үш бесті қоя алмаймын бес жай бөлшек болғанымен ә, жай сан болғанымен бес ә, елумен қысқарып кетеді сондықтан бір үш жеті тоғыз осылай осылай елуге дейін қыры тоғызбен бітеді тақсандарды жазып шығамыз тек қана артындағы бес жоқ бес болмау керек түсінікті ма бұл есеп негізінде мына жерде көрсетіліп тұр басып үстіне осы тура екінші есепті көруге болады біз келесі сұраққа өтеміз қандай да бір санға он көбейту он бір көбейту он екі 1320. Яғни, қандай да бір санға 1320-ны қосқанда не шыққан? 2000 шыққан. Осы санды тап, яғни x-ті табу керек. x-ті табу үшін 2000-нан плюс 1320 мен яқа минусы өтеді. x-тен 680 солай емес па келесі есепке өтеміз түсінікті шығар есеп иә келесі есепке өтеміз оқушының екінші тоқсанда химия пәнінен алған бағалары үш төрт бес төрт үш бес төрт бес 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 берілген бағалардың өзгеріс ауқымын тап а, өзгеріс ауқымы дегеніміз жиіліктер ішінен ең үлкенінен ең үлкені бізде бес ең кішкентайын азайту ең кішкентайы бізде үш бестен үшті азыйтсақ 2 болады иә солай емес па 2 болады так келесі есепке өтеміз түсінікті шығар шеберханаға он 15 бұйым әкелінді олардың төртеуі жарамсыз бұйымдар шебер сапасын тексеру үшін кездейсоқ бір бұйымды алды алынған бұйымның жарамсыз болу ықтималдығы ықтималдық дегеніміз қолайлы жағдайлар санын жалпы жағдайлар санына бөлу бізде жалпы жағдайлар саны 15. бес қолайлы жағдайлар саны қанша төртеу 15 бестен төрт жауабы бұл болады сонымен жалғастырамыз сандардың модасын табыңыз екі бүтін оннан екі үш бүтін оннан алты бес бүтін оннан алты үш бүтін оннан алты және төрт бүтін оннан екі мода деген сөздің мағынасы қыздар жақсы біледі сән иә сән мода деген бұл ең көп қайталанып жатқан киімдер ең көп қайталанып ыыы ә, адамдар ең көп пайдаланып жүрген ііі ә, стильдер шаш үлгілері модада дейді иә ал сандар қатарында да сондай модалар бар екен яғни yani, қандай сан көп қайталанса сандық қатарда сол сан модасы деп аталады мысалға бізде үш бүтін оннан алты мода өйткені мына қатардың ішінде үш бүтін оннан алты екі рет пайдаланылады ал қалғандары бір бір реттен бес бүтін оннан алты екі бүтін оннан екі төрт бүтін оннан екі мына жерде тағы да бір төрт бүтін оннан екі деген сан тұрғандай еді онда модасы әрі үш бүтін оннан алты болады әрі төрт бүтін оннан екі болады екеуі де жауап болады түсінікті ма бірақ ондай ә, сұрақтар өте кем келеді сонда егер де ешқандай мына жерде үш бүтін оннан алты болмаса онда модасы екі бүтін оннан екі үш бүтін оннан алты бес бүтін оннан алты және төрт бүтін оннан екі болады егер мынау да мынау да болмайтын болса мода деген түсіндік қой сандық қатар ішінде ең көп қайталанған сан түсінікті болса келесі сұраққа өтеміз а және б бағандарын салыстырыңыз а бағаны бірден жиырмаға дейінгі сандардың ішінде үшке еселік сандар үшке еселік сандар ол кәдімгі көбейту кестесіндегі үштің еселіктері үш алты тоғыз он екі он бес он сегіз 21 деп жазайын десем 20-ға дейін деп айтып болған. Значит, 21 керек емес бізге. Қанша болды? 1, -е, 2, -е, 3, -е, 4, -е, 5, -е, 6. Мына жақта 6 екен. Ана ішінде 3-ке кесек сандардың саны. Сандар саны деп атыр, я, 6. -е. 20 санының бөлгіштері. 20-ны нақты бөлетін бөлгіштері. мынадай. 1-ден басталады. 21-ге бөлінеді, 2-ге бөлінеді, 3-ке бөлінбейді, 4-ке бөлінеді, 5-ке бөлінбейді, 6-ға бөлінбейді, 7-ге, 8-ге бөлінбейді, 9-ға бөлінбейді. Нақты қалдықсыз бөлінбейді та. Қалдықпен бөлінеді, бірақ 9-ға бөлінбейді, 10-ға бөлінеді, 11, 12, 13, 14, 15 бөлінбейді, 20-ға өзіне бөлінеді. Одан кейін уже 21, 22-ге бөлінбейді. Бұнда қаншау болады? 1-у, 2-у, 3-у, 4 5 6 О, бұл жақта да 6 екен. Сонда мына жақта да 6 мына жақта да 6-у, А=Б. 2-у 1-уне тең дұнысқасында нұсқасында тұр түсінікті ма түсініксіз болса қайтадан бір рет көріңіздер айналдырып түсініп кетесіздер екі үш рет айналдырып көрсеңіздер бір есепті түсінікті болып кетеді біз келесі сұраққа өте береміз бес оқушыдан екі кесекшіні қанша әдіспен таңдап алуға болады бұл комбинаториканың есебі с бесте екі бес факториал астында 5-тен 2-ні азайтамын. 3 факториал. Көбейту мынаның өзі 2 факториал. Факториал дегеніміз сол натурал санға дейінгі болған натурал сандарды көбейту деген. Мысалы 5 факториал дегеніміз 1 көбейту, 2 көбейту, 3 көбейту, 4 көбейту, 5. 3 факториалымыз 1 көбейту, 2 көбейту, 3. 2 факториалымыз 1 көбейту, 2 мына бір екі үш пен мына бір екі үш қысқарады өйткені бұларды көбейткенде алты 6, алты 6, 6 мен алты 6 қысқарып кетеді екі мен төрт қысқарады екіге өйткені көбейту ғой егер мына жер қосу азайту болса қысқарта алмаймын бірақ барлығы көбейту болғандықтан қысқартуға болады екі мен төрт екіге қысқарады мынаған бірден мынаған екіден екі жерде бесін он онды -да бірге бөлсем он жауабы б дұрыс белгілепті кім белгілесе де осылай бес оқушыдан екі кезекшіні қанша әдіспен таңдап алуға болады дегенді осылай есептейді екенбіз түсінікті ма мынандай сұрақ та болуы мүмкін кейбір оқушылар қателеседі р с а е и к деген бес әріп осы бес әріптен екі екі әріптен қанша жұп құрастыруға болады дегенде біз мынаны пайдаланмаймыз өйткені бұл нәрсе ә, қазір түсіндіремін сіздер мысалға р с деп әріп құрастыруға екі әріпті құрастыруға болады және с р деп құрастыруға болады иә мына жерде немесе а к деген бір жағдай ал к а дегеніміз ол басқа бір жағдай бұндай кездерде біз мына формуланы пайланамыз? а н да, н деген формуланы пайланамыз? мынау ал бұл бұл нәрсе мына екеуін а кны да к а ны да бір бір ә, жағдай деп кетеді Өткені мысалға менімен басқа біреу кезекші болған не онымен мен болғаны не деген сияқты да барлығы әртүрлі ғой бірдей ғой ал мына жерде әріптерде әртүрлі ак деген ол басқа бір сөз к деген ол басқа бір сөз сондықтан олдай кезде біз мынаны а н м мді пайдаланамыз көбінесе осындай жағдайларда мынаның екі есесі шығады с ның екі есесі егер с он болса мынада жиырма шығады жиырманы белгілеп кетеміз түсінікті ма осындай сіздерге қосымша бұл ә... не дейді ақпарат қателесіп кетпеңіздер не үшін ағай қай кезде а ны пайдаланамыз қай кезде с ны пайдаланамыз дегенде сұрақтың мағынасына қарайсыз Егер де оқушыларды жеке жеке да, орындарымен отқыз деген кезде де аны пайдаланасыз өйткені ол оң жақта отырып қалады біреуі сол жақта ал екінші жағдайда мына адам сол жағында ал бұл адам оң жағында отырып қалуы мүмкін да осы жағдайда аны пайдаланамыз келесі сұраққа өтеміз кестелерде қосу және көбейту амалдары бойынша кейбір нәтижелер берілген а б с оң сандар болғанда кестені қолданып а көбейту с өрнегінің мәнін табыңыз дейді табамыз бізге не берілген а қосу неге тең сегізге тең екен а қосу б тең сегіз с қосу с тең а дейді немесе осы жерден былай екі көбейту с тең а өйткені сы ға с ны қосып пен екі көбейту с екеуі бір нәрсе ғой ал мына жерде с көбейтусы с дейді Айтпесе, былай істейін с квадрат тең болады б ға осылай ал енді не істейміз енді не істейміз бізге а көбейту с тап деген а көбейту с екеуін де сегізге 8 деген жер нақты саңға келтіру керек мына жерден аны табып апар орнына қойсам 2 көбейту с қосу б 8 не үшін өйткені аның орнына 2 саны қоюға болады бұл жердегі с квадрат а б ның орнына с квадратты қойып жіберме болады иә екі көбейту с с квадрат тең сегіз квадрат теңдеу пайда болады екен с квадрат қосу екі с азайту сегіз тең нөл екі санның көбейтіндісі минус сегізге қосындысы минус екіге тең болатын ол қандай сандар минус төрт пен қанша екі с бір мен екі вие теоремасын пайдаландым е теоремасында айтылған квадрат теңдеу егерде келтірілген болса яғни асы мына жердегі а деген коэффициент бірінші коэффициентіміз бірге тең болса онда олардың түбірлерінің көбейтіндісі с ға тең болады ал қосындылары минус б ға тең болады яғни мына минус екіге қоссақ минус екі шығады көбейтсек минус бізде бірақ не деген оң сандар деген оң сан болғанда біз қайсын аламыз мына екіні алып кетеміз иә екі егерде с екіге тең болса онда б мыз төртке тең болады өйткені мына жерде екінің квадраты төрт қой б төртке с екіге с екіге тең болса а да бізде қаншаға тең болады төртке тең болады а көбейту с тап деген а көбейту с төрт жейде екіміз сегіз дұрыс белгілептіашығарылады бұл бір жолы мен квадрат теңдеу арқылы тапқан жолым негізінде тағы да бір екі жолы бар Біреу б ны айнымалы деп алады біреуінде аны айнымалы деп алып сөйтіп екі жолмен шығарсақ та бәрібір сегіз шыға береді екен түсінікті болмаса қайтадан бір рет көріңіздер осын сол кезде түсінікті болып кетеді ол, ол кезде де түсінікті болмаса комментарийға жазыңыз мен жауап беремін егер жауап бермейтін болса төменде телеграм чатқа сілтеме қойып кетемін соған кіресіздер сол жерде біздің алтын белгілер басқа да оқушылар бар сол республикамыздың әртүрлі жерінен жиналған оқушылар сұрақ қоясыздар жауап алмасасыздар мен де арасында голосовой арқылы қалай шығару керектігін жіберіп отырамын егер уақытым бос болса сол жерден менің телеграмды тауып маған личкама маға шығып сөйтуге болады егер мүлдем түсінбей жатқан болсаңыздар осындай есептері сөйтуге болады төменде телеграм чатты қалдырамын келесі сұраққа өтеміз үш құрылысшы тоғанға бөгеуді толғанға бөгеуді 18 күнде салды. Көктемгі тасқын кезінде бөгеуді су шайып кетті. Құрылысшылар көмекке адамдар шақырып, 6 күннің ішінде бөгеуді қалпына келтірді. Көмекке қанша адам келгенін анықтаңыз дейді. Бұл жер енді ол шамалы оң ойлау. 3 18-ге көбейтіп алам. Ә, 54 54-ті 6-ға бөлемін. 6 күнде істеген ғой. Сонда 9-9 адамнан істеген басында үш құрылыс шеді қазір тоғыз болды яғни олар алты адам шақырған яғни олар алты адам шақырған түсінікті ма келесі сұраққа өтеміз берілген ыдысқа сүт толтырып салмағын өлшегенде жеті килограмм болған ал тең жартысына дейін сүт құйып өлшесе төрт килограмм тартады ыдыстың өз салмағы қанша болатынын табыңыз дейді жетіден төртті азайтсақ жартысы қалады иә жартысы кетеді яғни сүттің жартысы 3 кг, мына жартысы 3 кг, сонда жалпы ол 6 кг. Э, ә, ыдыстың сүт толтырылған ыдыстың ал сүттің өзіңді аптасасам, ыдыстың салмағы 1 кг. Дұрыс па? Солай емес пе? Yeah, Я. сұраққа аламыз. Бұнысу 180 ал қатынасы 5-ке тең болса, осы сандардың кішісін тап дейді. X-қа Y-ны қосқан кезде 180 болған. X-қа Y-ны бөлген кезде 5 шыққан осылай табамыз айтпесе жауаппен таба салайықшы миды ашытпай так тоқсан болу мүмкін емес өйткені -да тоқсанды беске көбейтсеңіз төрт жүз елу төрт жүз елуге тоқсанның өзін қоссаңыз жүз сексеннен үлкен сан шығып кетеді отыз отызды елуге отызды беске көбейтсек жүз елу болады жүз елуге -да отызды қоссақ жүз сексен шығып тұр яғни отыз болады осылай жауаппен іздеп таба мынау қазір жүйе бұл жүйені есептесеңіздер де игрегі отызға иксі жүз елуге тең болады бұл есеп так уақыт кетіп қала ма деп жатырмын мейлі шығара салайық мына жерден x тең жүз азайту игрек болады апарып орнына қоямын жүз сексен азайту игрек бөлінген игрек тең болады беске жүз сексен азайту игрек тең болады бес y мына минус игрек мына жаққа плюс игрек болып өтеді сонда жүз сексен қосу алты игрек а ойбай жүз сексен тең алты болады Y-ті табатын болсақ, 180 бөлінген 6. 180-ді 6-ға бөлсе қанша болады? 30. Y-іміз 30-ға тең. Мына 5 шығу үшін X-ім 150-ге тең болу керек. Түсінікті ме? Осылай, келесі сұраққа өтеміз. Кітаптың бір бөлімі 567 беттен басталып, осы санның цифрлары кері ретпен жазылған ретпен аяқталады. Бұл бөлімі неше беттен тұрады? Яғни 567-мен басталады екен. И 765-пен аяқталады екен осы бөлім қанша беттен тұрады дейді Оң үшін 765-тен 567 бестен азайтамын оған қосамын бірді өйткені 567 жүз өзі бар өзі кіреді есепке сонда 199 жауап болады кейбір оқушылар мынандай етіп қателеседі 198 болмайды мысалға деп ойлайық бір бөлім бесінші беттен басталып он екінші бетпен аяқталды делік сіздер былай есептеп жатрсыздар он екіден бесті азайтасыздар да жеті бет яғни yani, жеті бөліктен тұрады екен ал енді есептеп көрейік бесінші беттен басталып 5, алты жеті сегіз тоғыз он он және он екі дұрыс па бесінші беттен басталып он екінші бетпен аяқталып сіздердің жауаптарыңыз мынандай қателесетін оқушылардың жауаптары енді барлығын топырақ шашпаймын мынандай мынандай қателесетіндер жеті деп тұр Ал бізде қанша ол? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бет бекен. 8 бет еген. Сонда бір өйді біз мұнан аз айтып, бір өйді міндеттірде қосып қойуымыз керек. Сонда 199 жауап болады. Сүнікті шығар. Я, yeah. сүнікті болса келесе есеп көт. Қыдыстағы су қайнап, оның 15%-ы бұға айналған. Қыдыста еметір су қалды. Қыдыста алғашында қанша леті су болғандығын анықтаңыз он бес пайызы суға айналса қанша пайызы қалад? қалад. қалады 85 бес қалады сексен пайызымыз ыдыста м литр су қалды м болады ыдыста басында қанша су бар еді дейді ол жүз пайыз жүз пайыз икс иксті табу үшін жүзді мға көбейтіп жүз сексен беске бөлуім керек жүз көбейту м бөлінген сексен бес беске қысқартам. жиырма м. сексен бесті беске бөлсем елу отыз бес он жеті он жеті болады жиырма м бөлінген он жеті да түсінікті ма мынау он бес пайыздан жүз пайыздың он бес пайызы кетсе сексен бес қалады дедім да ол соны мен м деп алдым ал жүз пайызы x иксті табу үшін мен мынаны қарама қарсы жатқан екеуін бір біріне көбейтемін и тік жатқанына бөлемін осылай келесі сұраққа өтеміз төменде белгілі фигураның периметрін табуға арналған өрнекті көрсетіңіз периметр дегенім шекара деген мағынаны білдіреді егер мынау б мына жағы б мынау а мына жағы а болады өйткені мына белгі үшеуі де бір біріне тең деген сонда бізде не болды адан қанша болды адан үшеу б дан екеу а қосу екі б мына сызық ол периметрге кірмейді ол периметрге кірмейді өйткені өйткені периметр ол шекара сыртқы шекара үш қосу екі б Не жауап б жауап екен түсінікті ма осылай периметрді п әрпімен белгілейміз келесі сұраққа өтеміз суретте бір екі үш сандар арқылы нөмірленген үш жолақтың ені бірдей ені бірдей ен дегеніміз мынау ғой а үхін бұл үш жолақ екі параллель түзуді қосады екі параллель түзуді қосады жолақтардың аудандарын қатысты дұрыс тұжырымды табыңыз аудандар дейді мынаның ауданын табу үшін мынаны мен аш деп алсам a ны ашқа көбейтем дұрыс па s 1 тең болады а көбейту аш эс 2 но тік төртбұрыш бізде С2-міз не параллеграмм параллеграм ғой қисық тұр параллеграмның ауданын табу үшін қабырғасы қабырғасына түсілген биіктік мына қабырға а оған түсілген биіктік тура банелдегі мына жердегі биіктікпен бірдей болады өйткені параллель түзулерді қосатын бір ғана биіктік болады яғни бір ара арақашықтығы тек қана аш деп белгіленеді деген алтыншы класта сондай бір теорема бар еді а көбейту аш болады бұл да s үш ес үшіміз екі бірдей параллеграмдарға бөлінген мына параллеграмның ауданы а көбейту аш бөлінген екі иә мына жер аш бөлінген екі ғой биіктікті екі екіге бөлеміну екі сегіз емес астындағы параллеграмның ауданы тура солай а көбейту аш бөлінген екі аны ны жақша сыртына шығарамын іште аш бөлу екі қосу аш бөлу екі екіден беремін екі екі екілер қысқарып кетеді сонымен не қылады а көбейту ш қалады яғни үшеуінің де аудандары бірдей екен үш шалақтың аудандары бірдей осылай екен түсінікті ма есеп былай қарап тұрсаңыз екінші шамалы үлкендеу болып көрінеді аудан үшінші одан кейінгі сосын барып біріншінікі ауданы қысқа болыпө негізінде ондай емес екен теоремаға байланысты аудандары ә, бірдей болады екен келесі сұраққа өтеміз әлішердің дейді менің атым жүр ғой мына жерде негізі менің атым көп кездеседі әлішердің алты жұп көк және алты жұп қара шолығы бар өте алты жұп біреу екеу үеу төртеу бесеу алтау мыналар көктер қаралар біреу екеу төртеу бесеу алтау мыналар қаралар мына деп ойлаңыздар тұрған носкилер екеуі әрқайсында екеу екеуден бар деп ойлаңыздар өте қажет жағдайда бөлмеде жарық сөніп қалған дейді ойбай өшпейтін кезде өшеді екен да светте қараңғыда міндетті түрде екі бір түсті шұлық алып шығу үшін әлішер кемінде неше шұлық алу керек мен қараңға кірем, мыналар араласып жатыр алты көк алты қара біреуін алдым делік ол көк болсын енді ақ болмайды ғой енді біреуі көк біреуі қара ол көк болсын тағы да біреуін аламын ол қара болсын үшіншісін аламын ол немесе көк болады немесе қара болады бірақ та мен не істедім бір түсті бірдей түсті шұлық алдым яғни екі үш рет алады екен. үш рет алсам мен екі бірдей түсті шұлық алады екенмін ол былай екі көк болуы да мүмкін бір қара немесе екі қара бір көк болуы мүмкін басқа вариант жоқ бір көк аламын бір қара аламын енді үшіншісі міндетті түрде либо көк болады либо қара болады түсінікті ма екі бірде болу үшін бір бірдей болу үшін ал енді міндетті түрде көк болсын десе біз бес рет қара аламыз сосын екі рет көк аламыз сонда деп, общий барлығы болып жеті рет ең кем дегенде жеті рет ал жеті түйінді алып шықсақ яғни носки бүктелген домалақты алып шықсақ жетеуін соның ішінде екеуі ең аз дегенде екеуі көк болады ең көп дегенде бесеуі де көк болуы мүмкін иә алтауда деген сондай бесеу деппін ғой мына жерде бізде алтау ғой алтау мына жақта екеу жете сегіз болады кешірім өтінемін сегіз болады түсінікті ма келесі есепке өтеміз Көгілдір түс алу үшін ақ түсті бояу 6 бөлік, көк түсті бояу 2 бөлік. 6 бөлік. 1, 2, 3, 4, 5, 6 бөлік ақ, 2 бөлік көк керейді. Сол кезде не шығат? Көгілдір түсті шығады екен. Яғни 6 бөлінген 2 екенде қатнастар. 3 грамм ақ және 3 грамм көк түсті бояу болса, онда неше грамм көгілдір түс алуға болады? Бізде қайсы көп? Ақ көп, алты бөлік яғни мына жерден үш грамм ақты полный пайдалануға болады үш грамм ақты пайдалансам өзі алты грамм, грамм, грамм аққа мен екі грамм көк қосам онда үш грамм аққа мен сәйкесінше бір ақ грамм көк қосуым керек өйткені мына қатынас сақталу керек егер мен екі грамм көк қосып жіберсем онда ол көгілдір түс шықпай қалады өйткені мына қатынастың өзі алты бөлінген екіміз не болады үш бөлінген бірді береді тура сол секілді мына жерде мен үш грамм ақ аламын общий 3 грамм ақты алам. Сосын бірақ грамм көк алам. Сонда жалпы олар, қанша болады? 4 грамм, 4 грамм, бөлі қатнас қой просто 4 грамм көк, көгілдір. 4 грамм көгілдір шығат. 2 грамм көкті пайданылмаймыз. онда неше грамм көгілдір түсті бойағалуға болады? 4 грамм түсті көгілдір бойағалуға болады қалай білдік мына жердеше, ше ақтың көп екендігін тауып сол жерде мына максимальный мына ақтың бәрін пайдаланып жіберемін деп ол. сол сол жерден бастадық та біз есептің шығарылуын түсінікті шығар келесі есепке өтем. егер математика пәнінен тестте жалпы 120 есеп болса онда аружан мен анель аружан мен анель аха жаспи мен самалдан неше есеп неше есе көп есеп шығарғанын табыңыз қырық бес пен жиырманы қосамын аружан мен анельдікін алпыс болады жүз жиырманың алпыс бес пайызы жүз жиырма нөл бүтін жүзден алпыс бес жүз жиырманың алпыс бес пайызын осылай есептеуге болады жетпіс сегіз есеп екен аружан мен әнельдікі жетпіс сегіз есеп оны бөлемін жасмин мен самал жасмин мен самал 25 бес пайыз он пайыз екеуін қосамын отыз жүз жиырманың отыз пайызы ойба жүз жиырма көбейту нөл бүтін жүзден отыз так отыз алты есеп жетпіс сегізді отыз алтыға бөлу керек бір бүтін а жоқ екі бір бүтін екі бүтін болса жетпіс сегіз отыз алты екеуін қосқан кезде жүз жиырма шықпай қалды ғой жүз жиырма көбейту нөл бүтін жүзден отыз yeah, бес иә бес қой бізде қырық екі кешірім өтінемін екі болады мына жер сегізді қырық екіге бөлемін бір бүтін болады бір бүтін қырық екіден қанша жетпей қалды қырық екі отыз алты жетпей қалды иә отыз алты бір бүтін қырық екіден отыз ол қысқарады алтыға мынау алты болады вот бір бүтін жетіден алты мынаны қысқартып жатырмын ал мен бөлімін алтыға қысқарттым алты жеті бір бүтін жетіден алты есе а жауап әйтпесе былай істей салсаңыздар да болады қырық беске жиырманы қосасыз алпыс бес ол қанша есеп болса да алпыс бесті бөлесіз отыз беске қараңыз мынау бір бүтін бір бүтін отыз бестен отыз болады отыз бес пен отыз қысқарады бір бүтін жетіден алты тағы да осылай шығады просто проценттерді бөле салсаңыз болады алпыс беске 35 бесті қанша екенін тауып оны көбейтіп бөліп жүргеннен қырық беске жиырманы қосасыз алпыс бес онға жиырма бесті қосасыз отыз бес алпыс бесті отыз беске бөлесіз бір бүтін жетіден алты шығады осылай соңғы есепке де келдік соңғы түйенің жүгі ауыр дейтін бір мақал бар еді бірақ көреміз қазір жүгі қандай болатынын ішінде 180 сексен дециметр куб суы бар цилиндр цилиндр міне ішінде 180 180 сексен дециметр куб суы бар екен аха дециметр куб сонда су деңгейі төрт дециметрден тоғыз дециметрге көтерілді дейді төрттен тоғызға көтерілген не салған кезде ол торсық салынды торсық салынған кезде төрттен тоғызға көтерілді торсықтың көлемін тап торсықтың көлемі значит мына аралықтағы ғой иә мына аралық төрт пен тоғыздың арасы өзі қанша бес қой төрт пен тоғыздың арасы бес болады ғой осы бесті табу керек егер төртіміз жүз сексен болса пропорция бесіміз икс химиктер химияны таңдағандар жақсы түсінеді түсіне。пропорцияны бізде төртіміз жүз сексен болса мына жердегі бесіміз x. x табу үшін бесті жүз сексенге көбейтіп оны бөлемін төртке екі жүз жиырма бес жауабсы болады екен түсінікті ма осылай шығарылады есептердің барлығын шығардық бұл мың тоқсан бірінші нұсқа қаңтар айында келген құдай қаласа сіздерге де сәттілік тілеймін математика сауаттылығнан осылай менің арнамна кіріп өте көп есептер бар жүзден көп есеп әрқайсы варианты жиырма жиырмадан негізі 500 жүзге жуық есеп бар менің арнамда осылай түсіндіргенмін екі жылдық жұмыс екі жыл болды істеп жатқаныма ә, таратыңыздар оқушыларға басқа бір чат чаттарға ватсап группаларға таратыңыздар осы нелерді видеоларымды өйткені маған қаншалықты көп оқырман жинаған сайын сіздерге ә, есептерді түсіндіруімде тез тез бола бастайды өйткені мені к күтіп, жат, күтіп жатқан оқырмандар көп болған сайын менде, осылай, ә, ағлан, Донқан, мен, болған мен де осылай не қыламын әрекет жасаймын сондықтан сіздерге сәттілік тілеймін сіздермен бірге болған әлшар төменде телеграм чатым бар сол чатқа кіріп маған сұрақ қойсаңыздар болады менің инстаграм, вк парақшаларым да бар маған қолдау білдіремін дейтін олигархтардың ұлдары немесе олигархтардың өзі болатын болса мына жерге каспи голдымды қалдырып қойғанмын кіріп толтырып сәлемдеме жолдасаңыздар осы арнаның дамуына пайдаланамын ол енді бірақ маңызды емес өздеріңіздің еріктеріңіз өздеріңіздің жомарттықтарыңыз білсін солай ә, келесі видеоларда кездескенше